Егемендіктің елең алаңында 1999 жылдың 40-йогының ортасында Қазақстан Республикасы мемлекеттік шекарасының оңтүстік бағытын құру бойынша іс-шаралар басталды. Бұл өте күрделі бағыт еді. 200 шақырымдан астам күзету аумағының 150 шақырымдан астамы құрғақ, қалғаны өзенді жерлер. Осы аумақта Өзбекстан Республикасымен өмір бойы қарқынды қарым-қатынас жолы болып келген бірнеше тексеріп өткізу пункттері бар болатын. Айта кету керек, ежелден еркін сауда-саттық орнаған ала-тақиялы ағайындарымызбен аумақтық шекара белгілі болғанымен, дәл бүгінгідей барыс-келісті ретке келтірген шекаралық тәртіп тарихта болмаған еді. Дәл осындай жағдайда шекаралық бақылауға көбірек бағытталған Сарыағаш шекара жасағы құрылып, өзінің жауынгерлік жолын бастады.
2000 жылдың 6 наурызында Ұлттық қауіпсіздік комитеті басшылығы әскери бөлімге салтанатты түрде жауынгерлік туды табыс етті. Шекара жасағы құрылған күнінен бастап бүгінге дейін өзіндік дәстүрлер қалыптасқан, жұдырықтай жұмылған ұжымға айналды. Бұл ұжым иықтарына артылған жауапкершілік жүгін толық сезінеді және ел сенімінен шыға береді. Уважаемые пограничники, уважаемые коллеги, поздравляю с 20-летием Сарагашского пограничного отряда. Хочу поздравить весь личный состав, пожелать успехов, благополучия, удачи, карьерного роста. Я уверен, что личный состав Сарагашского пограничного отряда также будет добросовестно выполнять поставленные задачи по охране государственной границы. Құрметті ханымдар мен мырзалар, сіздерді Сарагаш шекара жасағына 20 жыл толуымен құттықтаймыз. Шын жүректен тілей отырып, біз басшыларымызға ашық аспан, тыныштық пен татулық, денсаулық пен бақыт сіздерге және сіздердің егемен Қазақстанымыздың қасиетті шептерін сенімді қорғаудағы қиын жауапты мәселелерді шешуде саптылық пен табыс тілейміз.